білетін шығарсыздар, рухани жаңғыру деген мақала жазып, халға паш етіп, оны орындау жолында жұмыс істеп жатырмыз. Ол қоғамдық сананы түбегейлі өзгертіп, жаңа ұрпақ қалыптастыруға бағытталған 6 жоба негіз болады. Жастарды қазақ халқының ұлттық дәстүрлі құндылықтар негізінде тәрбиелеу үшін ашылған бұл рухани дамыту орталықтың бүгінгі ұрпаққа берері мол. Бәсекеге қабілеттілік жаңғыру жолында нақты істерге бет бұру, ұлттық болмыстың өзегін сақтауға сеп болмақ. Тарихи өлкетану, мәдени өлкетану міндетті курстары осы орталықта жүргізілетін болады. Тараз қаласының тарихи мәдени ескерткіштері туралы тереңірек білімдер берілетін болады және біздің жастар, болашақ мамандар өлкетану жұмыстары арқылы зерттеу жұмыстарын жүргізуге мүмкіндік алатын болады. Сондай-ақ орталықтың ашылуына орай туған жер бағдарламасы бойынша колледж оқытушыларының жұмыстары таныстырылды. Студент жастарға туған жердің әрбір сайы мен қырқасы, тау мен өзені тарихтан сыр шертетіні жете түсіндірілді. Өлкетану бағдарламасына көптеген өзіміздің үлесімізді қосатын боламыз. Колледждің студенттері ретінде және де туған жеріміздің өз халқымызға деген көптеген көмектерімізді білдіріп, нағыз патриот екенімізді дәлелдеуге тырысамыз. Алдағы уақытта өзіміздің туған жерімізбен тереңірек танысуға тырысамыз және рухани орталығымызды дамытуға барынша атсалысамыз деп ойлаймын. Әрине, ұланғайыр жері мен асабай рухани тарихы бар ұлы дала елінің бүгінгі жастарына мемлекет тарапынан бар жағдай жасалып отыр. Сондықтан білім алып, туған жерінің өз елінің патриоты болу басты міндеттері.